Сербиядан кейін президент Қасым-Жомарт Тоқаев бірден Мажарстанға мемлекеттік сапармен барды. Будапешт әуежайында қазақ басшысын Мажарстан премьер-министрі Виктор Орбан қарсы алды. Екі күнге жоспарланған сапар аясында ауқымды іс-шаралар жоспарланған. Қасым-Жомарт Тоқаев Мажарстанның президентімен және премьер-министрімен кездесіп, екі жақты әріптестік аясын және ынтымақтасты нығайту жағын талқыламақ. Сондай-ақ жергілікті бизнес өкілдерімен де әңгімелесіп, елге инвестиция тарту мәселелерін қарастырады. Толғырақ Мажарстаннан әріптесім Риат Шони баяндайды. Мажарстан Еуропаның жүрегі, терең тарихмен бай мәдениеті бар ел. 896 жылы негізі қаланған мемлекет бүгінде Еуропаның шипажайы аталып, термальды көздерімен танымал. Будапеште 500-ден астан минералды ыстық бұлақ бар. Мажарстан жер жаханға ғылымдағы жаңалықтармен де танымал. 1974 жылы Эрне Рубик бәрімізге жақсы таныс Кубик Рубикті ойлап тапқан. Жалпы мұнда Нобель сыйлығының 15 лауреаты бар. Тарих пен мәдениеттің бірегей үйлесімі, әрі өз таңға жайыптармен, жаңалықтармен әлемді таңғалдыра беретін ел. Тағы айта кету керек, мұнда осы күнге дейін қыпшақтардың дұғасы да сақталған екен. Түбі бір түркі халықтарының ғасырлар қойнауынан бастаулатын тарихи тамыры байланыстырады. Бүгінде қазақ-мажар қатынасы бұрын-соңды болмаған деңгейге көтерілген. Арадағы алыс-берісте жыл өткен сайын артып келеді. Биыл ол 9 айдың ішінде 144 миллион долларға жеткен. Тауар айналымының негізгі бөлігін импорт құрайды. Қазақстандық экспорт болса 3,3 миллион доллардың шамасында. Әрі қарай дамыту үшін не істеу керек? Менің ойымша алдымен Қазақстандағы инвестициялық мүмкіндіктерді таныстыру керек. Екінші мәселе – ол Қазақстан экономикасын әртараптандыру. Қазір жеткен жетістіктері мол, дегенмен экономика мұнайғы саласына негізделіп тұр. Мажарстан 10 жыл бұрын шығысқа ашылу саясатын бастаған болатын. Оның түпкі мақсаты – Орталық Азия мен шығыс елдерінің нарығына шығу. Міне осы мүмкіндіктерді барынша пайдалану қажет. Алдағы міндет бұл көрсеткіштерді еселеп арттыру. Міне, осы және өзгеде бағыттағы байланыстарды нығайту мақсатында Мажарстан еліне қазақ басшысы мемлекеттік сапармен келді. Мажарстан Еуропадағы теңізге шығатын жол жоқ мемлекет. Сондықтан көп нәрсені сырттан тасиды. Ал былтыр мемлекет башысы еліміз Мажарстанға құны шамамен 700 миллион доллар болатын 95 түрлі тауар жеткізе алатындығын айтқан. Яғни біздің энергетика, металлургия, мұнай химия, машина жасау, ауыл шаруашылығы және құрылыс салалары бойынша өнім экспорттауға мүмкіндігіміз бар. Қазақстан самый большой экономика Средней Азии. Қазақстан Орталық Азия аймағының ең ірі экономикасы саналады. Әлеуеті зор. Мұнай, газ, ауыл шаруашылығы салаларында да бірлескен жобаларды жүзеге асыруға болады. Сонымен қатар Қазақстан Қытай мен Еуропа дәлізінің маңызды мүшесі. Ал Мажарстан осы дәліздің қақпасы бола алады. Қазақстан аумағы арқылы өтетін Қытай өнімдерінің экспорты үлкен әлеуетке ие. Екі елдің мәдени гуманитарлық бағыттағы байланысы да жоғары деңгейде. Мәселен, соңғы 10 жылда мажар үкіметінің қолдауымен қазақстандық студенттер үшін оқу гранттары бөлініп келеді. Былтыр тараптар осы бағдарламаны жалғастыру туралы меморандумға қол қойған. Мажарстанның жетекші оқу орнында білім алып жүрген жерлестеріміздің бірі Бахрымжан Тұрғанжанов. Ол корпоративтік қаржы мамандығын меңгеруде. Мен ағылшын білгеннен кейін осы ағылшынды бұл жерде қолданайын деп шештім. Сол үшін енді шетелді көру, дүние жүзін көру үшін мен сол Мажарстанды таңдадым. Қазақстаннан өте көп, студенттер көп, барлығы жақсы оқиды. International Business School, международная бизнес школа, ол жерде бакалавр, және магистратура, және фаундейшн ететін болады. Ол Будапештте орналасқан. Онша көп емес, шағам 1500 адам бар, 1500 студент. Ол студенттер барлығы шетелден келген, бізде сондай международная атмосфера. Қазақстан мен Мажарстанның сыртқы саясаты бейбіт дипломатияға бағытталған. Халықаралық ұйымдар шеңберінде де әріптестік жоғары деңгейде дамып келеді. Қазір Мажарстан түркі мемлекеттер ұйымына бақылаушы мемлекет ретінде тіркелген. Яғни еуропалық интеграциядан бөлек мажарлар түркі елдерімен де байланысын нығайтып жатыр. Бақылаушы болғанына қарамастан, Мажарстан өте үлкен түркі мемлекеттер ұйымының дамуына үлкен үлес қосуда. Оның бірі осында Еуропада әрі Мажарстанда өкілдіктің ашылуы, Будапешт қаласында түркі мемлекеттер ұйымының өкілдігінің, одан кейін құрғақшылықты алдын алу институтын құрылуы. Осы жылдан бастап түркі инвестициялық қорға Мажарстан өзінің контрибуциясын төлеп бастады, өзінің үлесін қосты. Онымен қатар қазір жылда
түрк мемлекеттер ұйымынан келген 2000-нан жуық студентке шәкіртақы беруде. Бұл барлығы Мажарстанның түрк мемлекеттер ұйымының болашағында перспективаларында сенетін және осы ұйыммен мүше мемлекеттердің барлығымен тығыз байланыстар дамытыс келетін көрсетеді. Қазақстан Еуразия жүрегінде орналасқан ел ретінде Орталық Азия мен Еуропаны байланыстырушы рөлді атқарады. Сондықтан да президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың бұл мемлекеттік сапары екі аймақ арасындағы стратегиялық диалогты дамытуға бағытталған. Сапар аясында экономикалық ынтымақтастықты кеңейтуді көздейтін бірқатар келісімдер жасалады деп күтіледі. Мажарстан астанасы Будапештен Риат Шони, Марат Тиханбаев және Ділмұрат Сейдаханов 24 кезет.